Ассаляму алейкум, бауырлар, ассаляму алейкум бәріңізге, бақытты болыңыз. Бүгін өте керемет күн. Сағат 5:30-да Орал қаласынан шықтым. Оралдан Атырауға қарай. Алла бұйырса, жолда Индербор болады ауылы. Сонда қарттармен сөйлесіп, кездесіп, бұғанайларды іздейін. Сосын тағы Индерборда Бұғанай атамыздың мәйіті бар. Соны сұрап білейін, қай жерде, қарттар біле ма, ақсақалдар болу керек негізі. Ол білу керек негізі қай жерде. Алла бұйырса, табамыз ғой, Алла бұйырса. Мен негізі өзімнің атаны іздеп отырмын. Менің атам Жанғали, оның баласы Тілеген, Тілекқабыл, сосын Тілегеннің балдары Серік, Мұрат, Марат. Сосын біздер таратамыз Мараттан Асхат пен Біржан. Алла бұйырса, Алла бұйырса, қазір где-то 60 километрден кейін Индербор болады. Сонда барып қарттардан сұрайын, біледі ма, білмейді ма Бұғанайдың атамыздың мәйіті. Қазір вот Алмалы ауылы өтіп бара жатырмын. Жақсы, бауырлар, менің каналды, осы YouTube канал қараңыз, бұғанайлар. Осы YouTube каналда Бұғанай жайлы бәрі.